Павлодар облысында ауылдық округ әкімі жолдың нашарлығы үшін жауапқа тартылды. Полиция департаментінің хабарлауынша тексеріс барысында Успен ауылындағы орталық көшеде мұз бен қар салдарынан жүргінші жолының тазаланбай қалған анықталған. Бұл олқылық бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, ауылдық округ әкіміне 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Сонымен қатар ескерту жасалып, жолды қалыпқа келтіру жөнінде де тапсырма берілді. Айта кетейік, бұл жиі кездесетін құбылыс. Осы және өзге де заң бұзушылықтар жаяу жүргінші жолы жедел алдын алу шарасы аясында анықталды. Выявлено и пресечено. Шара барысында мыңнан астам құқық бұзушылық анықталды. Заңды жиі бұзатындардың қатарында жаяу жүргіншілер де бар. Оларға қатысты 400 әкімшілік хаттама толтырылды. Сонымен қатар 97 жүргізуші жауапқа тартылды. 13 адамның жүргізуші куәлігінсіз көлік тізгіндегені де әшкере болды.